Сақтансан сақтайды. Оқыс оқиғалардың алдын алу үшін халық арасында қауіпсіздік ережелерін түсіндіру жұмыстары жиі өтуі тиіс. Сондай жиындардың бірі Петропавлдағы нөмірі 42-ші орта мектепте өтті. Құтқарушылар іс-шараға төтенше жағдайдағы ерлігі үшін төс белгісінің иегері кәсіпқой боксшы Евгений Павловты да шақырған. Петропавлдағы нөмірі 42-ші орта мектепте 700-ден аса оқушы білім алады. Бүгінгі қауіпсіздік сабағына 6-шы және 7-шы сынып оқушылары қатысты. Жиынға кәсіпқой боксшы Евгений Павлов шақырылды. Ол жұмысшы кентінде орналасқан өртке оранған үйден ер адамды алып шығып құтқарып қалған еді. Сол жолы адам өмірін құтқару кезінде көрсеткен батылдығы, жанқиярлығы және азаматтық борышын адал орындағаны үшін төсбелгімен марапатталды. Знаешь, что сейчас будет новогодний праздник? Алда жаңа жыл мерекесі келеді. Сәйкесінше оқушылар және олардың отбасы мүшелері түрлі пиротехникалық бұйымдарды пайдаланады. Сондықтан біз бүгін төтенше жағдайлар басқармасы мамандарымен бірігіп қауіпсіздік ережелерін түсіндірудеміз. Сіздерден барынша сақ болуды сұраймыз. Төтенше жағдайлар басқармасының мамандары білім алушыларға қауіпті және шұғыл жағдайларда қалай әрекет ету керектігін, жол жүру ережелері мен жаяу жүргіншінің міндеттерін, өрт қауіпсіздік ережелерін, қысқы демалыс кезіндегі қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Мұндай іс-шара мектепте айына бірнеше рет өтеді. Өрт басталғанда не істеу керегін, жол жүру ережелерін үйретеді. Осы шаралар дұрыс деп ойлаймын, өткізіп жатқаны. Сегодня проводится инструктаж. Бүгін қысқы демалыста қандай қауіпсіздік ережелерін сақтау қажеттігі айтылды. Мұндай іс-шаралардың басты артықшылығы балалар ненің дұрыс, ненің бұрыс екенін түсінеді. Бұдан бөлек мектепте қауіпсіздікке байланысты түрлі жарыстар да өтіп тұрады. Мектепте өткен түсіндіру жұмыстарынан кейін төтенше жағдайлар басқармасының мамандары көрші үйлерді аралап қауіпсіздік ережелер жазылған жадынамаларды таратты. Сондай-ақ жерде тұратын тұрғындарға пешті пайдалануда қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтау қажеттігін ескертті. Петропавл қаласының төтенше жағдайлар басқармасы күнделікті негізде мектептерді жатақханаларда көп этажды тұрғын үйлерде, шағын жер үйлерінде осындай іс-шаралар өткізуде. Осы іс-шара барысында халықты өрт қауіпсіздігін сақтауға шақырамыз. Көбінесе Петропавл қаласы бойыншағы өрттердің басым шағы ол пештің дұрыс орнатылмауынан болады, немесе электр желілерінің дұрыс жалғанбауынан. Сондай-ақ құтқарушылар тұрғындарды мұз үстінде балық аулау кезінде барынша сақ болуға шақырады. Мұз бетіне балаларды жібермеу қажеттігін де еске салды. Айнұр Досан, Әділ Нұржанов, жаңалықтар қызметі.